Асан қайғы толғаулары. Сарайшы қаласында отырған Жәнібек хан Еділ жайықты, жем ойылды тастап Түркістанға қарай үдере көшіп қоныс аударады. Сонда Жәнібектің бұл әрекетін Асан би жақтырмай, оған былай деп сын айтады. Қырында киік жайлаған, суында балық ойнаған, оймауыттай тоғай елінің ойына келген асын жейтұғын жемнен де елді көшірдің. Ойыл деген ойыңды, отын тапсаң тойынды. Ойыл көздің жас еді, ойылда кеңес қылмадың. Ойылдан елді көшірдің, елбең-елбең жүгірген, ебелек отқа семірген, екі семіз қолғалып, ерлер жортып күн көрген, Еділ деген қиянға еңкейіп келдің тар жерге. Мұнда кеңес қалмасаң, кеңестің түбі нараду, ақылды белден алдырдың, көңілді жаман қалдырдың, нәлет біздің жүріске. Еділ менен жайықтың бірін жазға жайласаң, бірін қысқа қыстасаң, ал қолыңды маларсың алтын менен күміске. Жәнібек ханға тілін алдыра алмаған Асан би Түркістанға қарай қаптап келе жатқан көш алдынан шығып, ондағы игі жақсы жас үлкен қарияларға, би байларға бұрылып, тағы мынадай ақыл нақыл айтыпты. Еділ болда жайық бол, ешкім менен ұрыспа. Жолдасыңа жау тисе, жаныңда аяп тұрыспа. Ердің құны болса да, алдыңа келіп қалған соң, қол қусырып барған соң, аса кеште қоя бер, бұрынғыны қуыспа. Ақын болса біреуде айыбын тапта ала бер, ерегісіп ұрыспа. Сені күжен болса да, атың шықпас дұрысқа. Өзіңе біреу тимесе, кейін қарай жылыста. Мінезі жаман адамға енді қайтып жуыспа. Тәуір көрген кісіңмен жалған айтып соғыспа. Өле тұғын тай үшін, көше тұғын сай үшін, желке терін құрысып, әр кімменен ұрыспа. Жөнге баспай тырысып, орынсыз жерден жем болма. Ашу дұшпан, артынан түсіп кетсен қайтесің түбі терең қуысқа. Асан ата өзінің ақыл-нақыл толғауларын Әбілқайыр ханға да талай рет айтыпты. Бір жолы Әбілқайыр хан ұзақ сапар шегіп, жер шол қайтқан Асан абыздан. Асан ата, көкше жағы қандай екен? Ордамды сол жаққа көшірсем қалай болады? Деп сұрапты. Сонда Асан би, қайда көшем десе ханның ықтияры ғой, бірақ мен көрген көкше, төс табаны төрт елі, атан жүрер жер екен, төсегінен түңілген адам сүрер жер екен, депті. Бір жазда Әбілқайыр хан өзінің Маңғыт деген әйелінен туған тұңғыш ұлы қайтыс болып ас береді. Бұл ұлан асыр ас, Ұлытау мен Аққөл аралығындағы Көгерай шалғынды кең далада өтеді. Асқа аяқ жетер атыраптан көп халық жиналады. Ханды құрмет тұтқан жер-жердегі бай, бектер, сұлтан билер бірінен бірі асыра тарту таралғысымен артынып-тартынып жетеді. Ас бірнеше күнге созылады. Ат жарыс, бәйге, көк бар, күрес дейсің бе, әйтеуір қазақ дәстүрінде бар барлық салт сана ойын-сауықтың бәрі өтеді. Ақындар айтысады, күйшілер күй шертеді, әншілер ән салады. Хан сол бір асты өзінің ақылгөй абызы сарай жырауы Асан қайғыға басқартады. Осы ас өтерден бірер жыл бұрын Асан қайғы жырау халқының болашағы үшін қазақтың кең дала қаласын шарлап, жер ұйықты іздеп оралған екен. Оны көптен бері көрмей, аталық ақыл өсиетін тыңдай алмай, сағынып аңсап жүрген ел жұрты сөз иіні келген кезде өздерінің сұрақ өтініштерін тұс-тұсынан жаудыртыпты. Біреулер қалай еткенде елге әділдік орнайды дегенде ол, әділдіктің белгісі біле тұра бұрмаса, ақылдының белгісі өткен істі қумаса, жамандардың белгісі жауға қарсы тұрмаса, залымдардың белгісі бейбіттің малын ұрласа, надандардың белгісі білгеннің тілін алмаса, шамаңша шалқып көре бер, қабірге әзір қоймаса, артыңда қалар атақ жоқ, тіріде даңқың болмаса деп термелепті. Енді бірі, не жетіспейді, не ғарып деп сұрапты. Сонда қартабыз, бұ заманда не ғарып, ақ қалалы боз ғарып. Жақсыларға айтпаған асыл шырын сөз ғарып. Замандасы болмаса қария болар шын ғарып.
Қадырын женге білмесе, бойға жеткен қыз қарып. Ел жағалай қонбаса, бетегелі бел қарып, қаз үрегі болмаса, айдын шалқар көл қарып. Ата жұрты бұқара өз қолында болмаса, қанша жақсы болса да қайратты туған ер қарып. Ғалымды хатим еткендер, мақсатына жеткендер, жас кәрілер отырып, алдынан сабақ алмаса, қарамаса жүзіне, ғалым да болса, ол ғаріп деп толғаныпты.